Такамак термоядролық материал тану реакторы да Экспо 2017 көрмесінде іске қосылған болатын. Келесі жылдан термоядролық синтезге бағытталған маңызды жобалар іске асады. Осы айда қондырғыны іске қосуға қажет плазмалық разряд алынды. Бұл Қазақстанның әлемдегі ғылыми техникалық әлеуеті жоғары алпауыт елдермен терезесі теңелді деген сөз. Курчатов қаласындағы ұлттық ядролық орталықтан Болат Көкенайұлының репортажы. 1949 жылы сол кездегі кеңестер одағы дүниежүзін дүрсілкіндіріп, ядролық қаруды тап осы жерде сынақтан өткізді. Енді міне 70 жылдан соң тәуелсіз Қазақ елі керісінше атомды бейбіт мақсатқа пайдалану жолында тағы бір айшықты оқиғаны тарих жылнамасына жазды. Мына тұрған әлемде теңдесі жоқ термоядролық синтезге бағытталған токамак қондырғысының шешуші кезеңі іске қосылды. Ғаламат қондырғын салу жөніндегі шешімді сонау 1997 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, ресейлік академик Евгений Велиховпен бірлесіп қабылдаған. 20 жылға созылған жоба құрылысы енді міне толық аяқталып, өміршең екендігін мойындатып отыр. Қарашаның 20-сы күні қондырғыны физикалық іске қосудың екінші және соңғы кезеңінің талаптарын қанағаттандыратын плазмалық разряд алынды. Сынаққа сутегі қолданылған. Бірінші кезеңде кішкене нәтижелер басқаша болды. Енді мына екінші кезеңде өте жоғары нәтижелі алып отырмыз. Ол нәтижелерді алу үшін көп қаншама жұмыс еңбек жасадық осында. Плазманың тоғы шамамен 100 кА жеткен болатын. Плазманың тығыздығы 5 көбейтілген 10-ның 14-ші дәрежесі болған. Сантиметр минус 2-ші дәрежесінде болды. Плазманың ұстап тұру уақыты, осы плазманың шнурдық ұстап тұру уақыты шамамен 65 миллисекундтай болды. Маңызды шараға отандық ғалымдармен қатар Ресейдің Курчатов институты ұлттық зерттеу орталығының термоядролық энергетика және плазмалық технологиялар кешенінің мамандары қатысты. Осылайша қазақстандық материалтану токамагын салу жобасы аяқталып, жаңа кезең омдық жұмыс режимінде разрядтың жобалық параметрлеріне шығару кезеңі басталды. Значимость этого события определяется прежде всего. Бұл оқиғаның маңызын былай түсіндіруге болады. Қондырғының жобалық қуатында іске қосылуы Қазақстанның ғылыми техникалық әлеуеті жоғары әлемнің алпауыт елдерімен терезесі теңескенін білдіреді. Яғни термоядролық синтезге бағытталған технологияларды игеруге жол ашылды деген сөз. Қондырғыны толық қуатында игеріп, одан әрі адамзат игілігіне пайдалану жұмыстары атом ТМД бағдарламасы және ТМД елдерімен КТМ токамагын бірлесіп пайдалану туралы тиісті келісім шеңберінде іске асырылатын болады. Бұл жұмыстарды аяқтау 2023 жылға жоспарланған. Болат Көгінайұлы, Берік Жобалайұлы, қорытынды жаңалықтар, Шығыс Қазақстан облысы, Курчатовтан.